Ал Еуропада темір жол қауіпсіздігін күшейту шаралары қабылданатын болды. Бұл туралы Францияның ішкі істер министрі Бернар Казнев Парижде өткен алқалы жиыннан кейін мәлім етті. Еуропаның 9 елінің жоғары лауазымды тұлғалары ақылдаса отырып, пойыз жолаушыларының өміріне қауіп төнбес үшін бірнеше нақты шара қабылданатын жеткізді. Атап айтсақ, теміржол станцияларындағы тәртіп сақшыларының саны артады. Билеттер әр адамның атына берілетін болады, сондай-ақ жолаушыларды тінтуге рұқсат беріледі. Айта кетейік, теміржолдағы қауіпсіздік шараларын күшейтуге таяуда болған оқыс оқиға себеп. Осыдан бір апта бұрын Амстердам-Париж бағытындағы жүргек пойызда жолаушыларға шабуыл жасалған болатын. Dans un cadre plus global. Мәселен түбегейлі шешу үшін саяхаттаушылар туралы мәліметтерді қадағалайтын бірыңғай еуропалық база құру қажеттігі туындап отыр. Сонда қауіп тудырған адамдарға қатысты мәліметтерді жедел алатын боламыз.